жана халыкпенен кездестик. Кездесүүлөрдө көптөгөн сурактар көтөрүлдү. Кезек-кезеңмен айтатын болсак, бул мынау төтенче жагдай кездеринде көлүктөр менен жүргөн кезде мынау сергектерге түскөн жанагы айыппулдар боюнча 1-сәуірден бастап барлык айыппулдар токтотулду, тургундарга бул жөнүндө түсүнүк берилди. Экинчи маселе, азыр енді тургундарыбыздын барлыгы эвакопунктта, тумасында, агайында, енді келеңсиз бир жагдайларда жүр. Сондуктан азыркы таңда чечим кабылданып, 100 МРП дейбиз, 370 мыңдай жанагы оларга жәрдемакы берип жатыр. Бир реттик ба? Бул азырге бир реттик бердик. Ары карай себеби бул жерде биздин немизде бир бөлөк маселелер бар. Себеби әлі күнге дейін тұрғындардың үйі суда тұр. Сондықтан судан шығарып, үйін кептіріп жаңағы жұмыстарына кіріскенше бұл қолдауды көрсетіп отырамыз. Сонымен қатар тұрғындармен сөйлескенде тағы бір түсінік берілген мәселе, бұл су кеткеннен кейін міндетті түрде тұрғын үйлерде техникалық тексерулер жүргіземіз. Сонымен қатар келтірілген шығындардың, зардаптардың мөлшерін анықтайтын боламыз. Сәйкесінше осы анықталғандан кейін тұрғындармен бірлесе отырып, осы өтеу жөнінде, егер үйі жөндеуге жататын болса, жөндеп беру, жөндеуге жатпайтын болса, жаңадан тұрғын үй салып беру жөніндегі түсініктеріміздің барлығын берді. Бұл жұмыстар осы кезең-кезеңмен. Және де тағы бір айта кететін мәселе, осы жұмыстардың барлығын әкімдікпен бірге ұйымдастырудың ішіне біз осы қолсардың белсенді топтарын тартып жатыр. Қарапайым азаматтар бола ма? Қарапайым азаматтар, сол суға кеткен жаңа микрорайон болатын болса, соның ішіндегі жаңа белсенді азаматтары араласып, бірге осының барлығын ашықтығын барлығын қарап отыратын болады. Штаб жұмысқа кірісті ме? Штаб кірісті. Бүгіннен бастап кірісті. Келесі жұмадан бастап төлемдерін ала бастайды. Өздері бірге отырып, бірге қарастырып отыратын болады. Сонымен қатар тұрғындардың көп жаңағы әртүрлі ақпараттар тараған. Мысалға жаңағы керек қажетті төлемақыларды алу үшін 5 күн ішінде документ тапсыру керек, 30 күн ішінде арызын беру керек деген ол жөнінде де мысалға түсініктеме беріп жатыр. Біз әрбір тұрғынның жағдайын шешкенге дейін олардың арыз шағымына алып, қарап, көмектесетін боламыз. Сонымен бірге қатар мынандай да мәселелер көтерілді. Жаңа сіз өзіңіз сұрақ қойған бұл тұрғын үйлерін жаңадан салып, бірақ заңдастырып үлгерілмеген. Құжаты жоқ. Құжаты жоқ. Сондықтан бұл жерде де біз енді халықпен бірге жаңағы топ анықтап, действительно ол кісі өзінің үйін салып жатқан болатын болса, оған да қолдау көрсететін боламыз. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес зардап шеккен тұрғындардың бірде-бірі қараусыз, көмексіз қалмайды. Сондықтан ең соңғы зардап шеккен тұрғынымызға көмектеспейінше ол штабта тарамайды, барлық жұмыстар жүргізілетін болады.